Төлеби ауданында бул жылы кандай өзгеріс бар? Хәкім Төлеген Телғараевтың бұл аймақты қолға алғанына 9 ай өтті. Сырт көз сынша, сондықтан бақылап отырған ардагерлер қандай пікірде? Осы сұраққа жауап іздеп аудандағы ардагерлер кеңесінің төрағасын сөзге тарттық. Айтуынша, Төлебиде тірліктер қыспақпен емес, ақылмен шешіліп жатқан көрінеді және 70-тен асқан қария атырған Шыңғыспаев дендеген дертке қатысты ашық ойын ашынып айтты. Телефонға телміріп, керіліп жатып күлетіндерге қатысты өкпесін жеткізді. Экономикалық өзгерістерді сырттай сараптап отырған қазыналы қарияның сөзін бірге тыңдайық. Ақпанның 8-іне келген, содан бері қарай әкім жұмыс істеп жатыр. Бұл өзі шаршамайтын әкім екен. Көп жүреді екен, көп аралайды екен. Соған көзіміз жетті. Одан кейінгі Бұғысының де миын ашытып атқан тірліктің көбісі жұмысымен қоса биылғы жылды бізде сайлау көп болды. 8 елді мекенде сайлау болды. Болайын деп отыр 8-іншісі осы 21-ші қарақшада Алатау әкімшілігінде. Сондықтан өздеріңіз білесіздер, сайлау болғаннан кейін сайлаудың аты сайлау ғой, онда біраз адамдар жүгіреді. Өзі Пакистанда оқымар халықпыз ғой, қазақ деген. Соған біздің әулетімізден болса, біздің балдарымыз болса, біздің жақындарымыз болса деген ниетпен көп адамдар келіп, көп адамдар айтырыр. Дұрыс түсініп кетіп жатыр. Енді түсінбейтін адамдар түсінбейді ғой, 40 кісі бір жақ болса, 40 кісі бір жақ дейді, кейбір адамдар болады. Ошы айтқанымен бәрібір түсіне бермейді. Ондай адам көп емес енді, бар енді, ел болғаны кейін, елдің іші болғаны кейін. Оған да түсіндіріп жатыр. Сондықтан қазір біздің сайлауларымыздың бәрі жаман өтіп жатқан жоқ. Енді мұны Алатау әкімшілігінде осы дұрыс айқай шушы өтті, енді бір арзымайтын 5-6 күнгі уақыт қалды ғой. Оны сайлауды өткізіп алсақ, содан кейін барып алып, биылғы жылға тынышталатын шығар сайлау деген ойдамыз. Ал бірақ елді мекендердегі жұмыс бір карантинге қарап, басқаға қарап тоқтап қалып жатқан жоқ. Барлық елді мекендерде жұмыс жүріп жатыр. Ауызсу мәселесі болсын, жол мәселесі болсын, газ кіргізу мәселесі болсын. Ондай үлкен-үлкен жұмыстардың бәрі тоқтаусыз жүріп жатыр. Бізден енді мынау Қоғалы елді мекеніне, ауыл әкімшілігіндегі елді мекендерге биыл үлгеріп қалатын шығар газ беруді деп отырмыз. Сонда қасқасу әкімшілігі ғана қалады. Сонда ғана келесі жылдың ортасына дейін, Құдай сәтін салса, келесі жылдың ортасына дейін барлық елді мекен 100% газбен қамтамасыз етіледі. Елді мекендегі аудандық маңызды жолдар, облыстық маңызды, республикалық маңызды жолдардың бәрі жақсы, нәтижесі жақсы. Қазір қай елді мекенге барамыз десеңіздер де жол жөнінен ешқандай бізге ешқандай претензия ауданымызға қоямайды деп ойлаймын мен. Сынау төңкерістің басына дейін ең шетіміз төңкеріс қой, Қаратөбе әкімшілігінің ең басында таудың етегінде. Балдыберек деген елді мекеніміз бар, одан кейін Төңкөріс деген елді мекеніміз бар. Соға дейін асфальттанған жолдың барлығы жақсы. Қай жерге барам десеңіз де асфальт жалынды. Одан кейінгі барып алып, халықты жұмыспен қамту мәселесі де жаман емес қазіргі кезде. Барлық елді мекенде маған жұмыс тауып бер, мен істейтін жұмысым жоқ деп жатқан адамды естімейміз қазір. Бұрынғы замандағыдай маған екі қолға бір күрек тауып беретіндей жағдайларың бар ма сендердің дейіп айтатындай азам кездесіп жатқан жоқ қазір. Қазіргі кездегі адамдардың барлығы тура мынау ауыл ауылдың арасында кейбір үйлердің арзымайтын үлкен ауылдардың арасына баратын арасындағы жолдардың бәріне дейін жасалып қойды. 5-10 үй бөлек тұратын ауылдар бар, соларға енді бірлі жарым қалды, енді қалғанның барлығы жолдың бәрі жөнделді. Ал енді елдің барлығы өзінің кәсібімен айналысып жатыр қазір.
Kımız öndürötündür, kımız öndür, mal bordaklaşındır, mal bordaklağı meselesi şönlü. Odan keyin barıp alıp, koy şarbaşılıkını damıtam degen azamattır. Sonda sütpen aylansam degen azamattır özünün jumıstarını istiyor. Кейбір елді мекенде, екі елді мекенімізде, например, асыл тұқымды қарамалдарды алып кеп, сиырларды әкеліп, сүт өндірумен айланысып отқан жеке меншік азаматтар өзінің үйіне алып келіп, үйіне соның малдарды сатып алып, содан сүт өндіріп, сүтті өткізіп, сонымен айланысып отқан азаматтар бар. Сарқырама елді мекенде. Біздің мынау тасарға ол әкімшілігімізде сондай азаматтарымыз бар, сонымен жұмыс істеп отыр. Ал енді өзіміздің ақсақалдарға келетініміз болсақ, ақсақалдарымыз жаман емес, әрі елді мекенде биыл сайлау өтті. Барлық ел 25 елді мекеннің ардагерлер кеңесінің төрағаларын сайлап алдық. Әр округтың ардагерлер кеңесінің төрағасы сайланды. Бұрынғы ардагерлер кеңесінің жасы ұлғайған азаматтардың барлығын енді шапан кигізіп, арқасынан қағып істеген тірліктеріңізге рахмет, осынша қамқорлық жасағандарыңызға. Енді жағдайларыңызға қалап жүгіріп жүретін шамаларыңыз жетпейтін болатын болса, адам енді қартық деген естественный нәрсе ғой, енді адам бәріміз де қартаямыз ғой. Сондай жасы ұлғайған азаматтар демалысқа кетті. Оның орнына жаңадан пенсияға шыққан азаматтарды ардагерлер кеңесінің төрағасына сайлап алдық. Елдің абыройлы азаматтары, елге сөз өте алатын, елдің жағдайын біліп сөйлей алатын, елдің тыныс тіршілігін жеткізе алатын. Баяғыда 19-шы ғасырда Бабажанұлы деген кісі болған екен, сол қайтыс болғанда жұрттың бәрі шулап кеткен екен. Ойбай, Бабажанұлы қайтыс болды дегенше, халық қайтыс болды десе, неге өйтіп айтасыздар десе, халық пен биліктің арасындағы дәнекер болған кісі екен де, елдің мұң зарының барлығын жоғары жаққа жеткізіп отқан кісі болған екен. Сол сияқты біздің ардагерлерімізді елдегі не жетіспей жатыр елде, неден қиналып жатыр ел, сол мәселелердің барлығын алтын көпір болып бізге жеткізеді. Біз арқылы ол ауданның әкімшілігіне жеткіземіз. Әкімнің өзі де аралап көріп отыр ғой, бірақ сонда да бір тура сол жерде тұратын адамның білетіндей біз бұяқта отырған адам біле бермейміз ғой. Сондықтан ол кісілердің рас па өтірік па бұның айтып, оның барып көріп аудан әкімі өздері таразылап барып, мынаны бірінші кезекте мынаны істеу керек екен, екінші кезекте мынаны, үшінші кезекте мынаны тұра тұруға болады екен бір екі жыл, содан кейін шамамыз жетсе тағы да істеп жатармыз деп сондай тірліктер жасап жатыр. Енді ауызбіршілік ынтымақта жұмыс істеп жатыр. Елбасымыз айтқандай, баяғыда түркі республикасын құрған 23 жыл 29 қазанда түркі республикасы Мұстафа Камал Ататүрік қой, енді сол кісінің айтатыны бар, бізге көп нәрсенің керегі жоқ, бізге ұмтылыс керек деген екен. Сол айтпақшы, біз тәуелсіздігі алғанда елбасымыз айтты ғой, бізге ынтымақ бірлік керек деп. Сол ынтымақ бірлікті сақтап ауданымыз өсіп өркендеп келе жатыр. Ешкімге жоғары жаққа айтып арыз шағым айтатындай жағдайымыз жоқ. Құдайға тоба деп айтуымыз керек. Ел халық әйтеуір тырбаңдап жұмыс істеп өз жанұясын өзі асырап жатыр қазір. Біреуге ауыз алып, ойбай маған ананы бере қоймадың, маған мынаны бере қоймадың деп бекерге айқайлап жатқан адамды кездестіре бермейміз. Біздің ауданымыздың бір жақсы жері сол. Ауданның азаматтарының барлығы зыр жүгіріп, ойбай анау да мынау деп, мұны әкімшіліктен шыға салып, облысқа шауып, басқаға шауып, зыр жүгіріп шауып атқан адамдарды көрмесін. Себебі ауылда шешіліп жатыр көп мәселенің бар. Сондықтан біздің жағдайымыз басқа елді мекендерге қарағанда Құдайға тоба жақсы деп айтуға болады. Жылда біз күтіп отырамыз ол жолдауды.
Ol kaşandan bizim elbasımız Nursultan Abişin Nazarbayev prezident kezinin özünde üyretip aldı o bizge joldoodo oy burman niye aytar eken bizim elimiz üçün halkımız üçün ne bolar eken degen tirlikpen elindeп отурабыз. Biyılgı jılgı da birinci sentyabrde bolgan Kasım Jomart Tokayevtin joldoğunda köp nerse aytıldı go bu yerde. Elin bizim halktın kökünde jürgen meselen aytı go dep oylaym min aul şarbaşılık jönünde. Burun köpünçe aul şarbaşılık meselesi köp kozgala bermeydim. Bu jol aul şarbaşılık meselesinde kibir adamdardın jerdi alıp alıp özü paydalanbay mına jayılım jerlerdi alıp alıp onun anı bayağı da aytatın edi go bir sol aytkanda özü paydalanbaydı korşap alat jurt da malında jayamaydı özünün malında jayılmaydı bekirge turgan jerler var sonday adamdardagı jerler qaytarıp alu kerek degen meselenin kötürgünde orundu mesele. Odan keyin barıp alıp mınau yerde kolundan kelgen adamdardın barlığı köp-köp alıp alğandagın kebir steam degen azamattarga jer jetpeydin meselesi jönündegi aytkan meselesi orundu mesele dep ойлойм. Соңдан ол жөнінде қазір біздің ауданымызда қызмет жасалынып жатыр. Барлығын қайтадан тексеріп, ревизия жасап, кім қандай адамдарға берілген жер, мүлік үлесіне алған жерлері, жер үлесіне алған жерлерінің бар, қалай қол жеткізген, оған тиісті ме еді осынша алуға болатын ба еді оған? Жоқ. Басқасы жол мен ағам ба деген сияқты тірліктердің бәрін қайтадан қозғап тексеріп тергеп барлығын қайтадан жолға қойылып жатыр. Оның бәрінде бізде енді үлкен көп жер енетін жер көп жоқ ондай мына солтүстік елді мекенінде солтүстік Қазақстан мына Павлодар Ақмола Қостанай сияқты біздің жеріміз көп емес бірақ көп болғанда да ол өзінің жер үлесіне қарай алынған көпсі ондайды бізде көп кездестіруге болмайды ол жағынан. Ал енді мынау халықтың айлығын көбейту мәселесі жөнінде мынау азаматтардың көп адамдардың барлығын медиктердің айлығын көбейтіп мұғалімдердің айлығын көбейтіп алып жолда істейтін мынау мәдениет қызметкерлерінің басқа да осы жердегі сол салада қызмет істейтін кітапхана саласында жұмыс істейтін азаматтардың жалақысы жөніндегі бұрынғы жалақы күйінше қалып кетті олардың солардың обслуживать ететін даже шопырларының айлығының өзін көбейтпеген ана техничкалардың айлығы көбейтілген соның барлығын 42.500-ден бұрынғы айлығынан көбейтіп қазіргі айлыққа жеткізуді айтқанды орынды мәселе деп ойлаймыз. Мен сияқты пенсионер жөнінде ештеме айтпады сонысына көкеме сәл ойланып қалды көкем кейін ойланып енді жаңа жылдан кейін барып алып біздің пенсионерді ұмытпайтын шығар деген ойдамыз. Енді зейнетақысын көбейту жөнінде ешқандай жолдау да қозғалынбады. Ал соған біз енді сәл біздің зейнеткерлерді ойласа қайтеді деген бізде де ой қалып кетті. Соны енді еш жерде айта алмай жүрдім енді сіз келгеннен кейін айтып отырмын мен бұл әңгімемен. Сол енді біздің жаңадан келіп жаңадан болып неден бастарын білмейтін азамат емес қой енді бұл бұрыннан жұмыс істеп қалған қайерде ең больной точка дейміз ғой анандай сондай точкалардың бәрін дұрыс білетін дұрыс түсінетін азамат келіп отыр сондықтан біздің төлебай ауданы әлі биіктерден көрінеді ғой деп ойлаймын бұдан да үлкен биіктерге жетеді ғой деп содан кейін әкім болдым енді айқайлап тақымға басып
Әкім бірінші жұмысты бастаған кезде ақылға басады, кейін тақымға басады дейді ғой. Сіз ондай жағдайын байқап атқан жоқпыз, сондықтан ақылға басып отыр. Сол ақылмен жүре беретін болса, бұл жұмыс жаман болмайтын шығар. Кездесіп отырамыз, барып кездесеміз, болмаса олар келеді бізге. Сөйтіп бәріміз ақылдасып отырамыз. Мынау берді, не бар мынау? Мына жерінде тірліктерің қандай, басқа адамдар жөнінде, аудан басшылары жөнінде пікірлерің қандай деген әңгімелерді өзіміз бір-бірімізге сұрақ қойып, бір-бірімізге айтып отырамыз. Менің жаңағы алдағы айтқан, жаңағы өткенде айтқан әңгімелерім, жаңағы айтып өткен әңгімелерім бәрі сол кісілермен пікірлерімен топтастырып, соны айтып отырмын. Сондықтан олардың бізге мынаны істемей қалды, мынау істемей қалды деген әңгімелері көп емес. Бізде енді сізге шындығын айтып кетейін, бізде бір екі көпір бар. Сына Қостөбе елді мекенінде бір көпір, одан кейін барып Қанарықта бір көпір мәселесін бастатты, тастап кеткен, аяғына дейін жеткізбеген. Ол бұрынғы ақындардың уағында болған ғой енді. Бірақ сол мәселе әліге дейін шешілмей келе жатыр. Сонда ауылдың елді мекенінде енді барғанда бір мәселені қайта-қайта айта берген мәселені сол көпір жөнінде көп айтылады әңгіме. Сол екі елді мекенде көпір мәселесі жөнінде. Үнікей Қостөбе мектебіндегі анау бірінші этаждағы анау бұрын жасалғаннан мектептегі анау асханасы мәселесі жөнінде ол осы уақытқа дейін айтылып келе жатыр, сол мәселе шешілмей келе жатыр. Басқа мәселелердің барлығы шетінен шешіліп келе жатыр. Ауыз су мәселесі болсын, басқа болсын, ауыз су мәселесінен переходящий кетіп жатыр ғой. Көп елді мекенде мысалы жаңа жолда, бейнеткеште, мынау Зағанбар елді мекендерінде барлығын ауыз су мәселесін бәрін істеп жатыр қазір. Оның бәрі келесі жылға переходящий, ол келесі жылға оның бәрі бітетін шығар деп отырмыз. 30 жыл деген, енді көп, көп емес енді бұл. Мемлекет үшін көп емес, бірақ аз деп те айтуға болмайды. 30 жылдың ішінде көп нәрсе өзгерді ғой қазір. Қазір біз Совет одағының боданында болған кезімізде 70 жылдың ішінде жетпеген жетістіктерге 30 жылдың ішінде жеттік деп айтсақ, кейбіреулер көрместі түйенді көрмейтін адамдар айтатын шығар енді. Бұл кісілер сол әкімдердің сойылын соғып, солардың айтқанымен жүретін кісілер ғой бұлар деп айтуы да мүмкін. Айтса айта берсін, бірақ менің өзім іштей өзімнің есептегенім сынау 91 жыл тәуелсіздік алғаннан бергі дәл қазіргі заман салыстыруға келмейді. Қандай қиын қиын кезеңдер еді ғой оның барлығы. Тәуелсіздікке жетудің өзі де оңайлықпен тәуелсіздікке жеткен жоқ, біз оның барлығын кейбіреулер аспаннан түскендей қылып есептейді. Ойбай тәуелсіз бізге оңай келді басқа. Жоқ, бұл оңай келген жоқ ол. Мырзатай Жолдасбек көкеміздің ағамыздың айтатындай тау боп үйілген сүйектерден адамның сүйегінің арқасында өзен боп аққан қанның арқасында жетілген бұл тәуелсіздік. 372 ұлт азаттық көтеріліс болған екен. Біздің білетініміз, білмейтініміз қанша. Сонда қаншама адамдар қырылды осы тәуелсіздікке жету жолында. Сондықтан біз білетініміз не? Мынау Сырымдатовтың көтерілісі, Созақ көтерілісі, мынау желтоқсан деп осы оншақтысын ғана айтамыз. Ал бұл көтерілістің үлкендерінің барлығы бізде тарихта жазылмай қалғанда сол айтылмай қалған. Сондықтан соның қанымен, жастарымыздың желтоқсанда қанымен, жанымен келген тәуелсіздік. Сондықтан бұл тәуелсіздікті біз баянды ету біздің борышымыз, жастарымыздың борышы деп есептеймін. Қазіргі
Biz туған туысқанымыздан артық көретін бір соткыны тауып алдық қой, соткы деген тауып алдық. Қазір бізге аға да соткы, әке де соткы, бауыр да соткы, сол соткыдан басқа қарайтын нәрсеміз табылмай қалды қазір. Соны қараймыз да, содан не істеп аламыз дағын. Ойбай, үлкеннің бір жағасынан алып атқанды көріп мәз боламыз. Біреуді патшаға сөз айтып атқан десті, ойбай, Нұрсұлтан Назарбаевқа қарсы сөз айтып атыр екен мынау. Мынау Қасым Жомарт Тоқаевқа қарсы сөз айтып, мынау министрге қарсы сөз айтып атыр екен деп, соның өзін бір үлкен әңгіме қылып, соған қызға қараймыз. Осы дұрыс па? Айтыңыздаршы, мен кәдие ретінде, 70-ден асқан азамат ретінде, мен осы тірлікті мен дұрыс санамаймын. Үлкенді сыйлау, кісінің жан дүниесін түсіну, адамның адамгершілік қасиетін бағалай білу, ол баяғыдан келе жатқан ата-бабамыздың салты емес пе бұл? Неге біз үлкеннің жағасынан ағанға мәз болып күлеміз біз? Біздің істеп атқан нәрсенің барлығын көрмейді қазір. Ақшаның бәрі қаяққа кетіп, қанша қаражатқа, бір ауданның өзіне кетіп атқан қаражаттың өзін көріңіздерші, қанша ақша кетіп атыр соның бәрі аспаннан түсіп атқан жоқ қой. Сол кешегі мынау шығып атқан мынау уранымыздың ақшасы, мысымыздың ақшасы, кешегі нефтіміздің ақшасы, соның барлығы осы халыққа елге жаратып отырмыз ғой. Ал қазір біздің ауданымыз болсын, біздің көп аудандар, мына Шымкент қаласы болмаса, басқа жердің барлығы Алматы қаласы, сондай Нұр Сұлтан қаласы, сондай қаласы сияқты өзін өзі асырап отқан емеспіз ғой. Бәріміз мемлекеттен сұрап отырмыз ғой. Барлығын мемлекеттен сұрап алып, сол арқылы тірлік жасап отырмыз ғой. Сондықтан барлығыны бір дұрыс көзқараспен қарау керек қой деп ойлаймын мен барлығын. Сондықтан мынау 30 жылдыққа 30 жылдықта жеткен жетістікті көрмеген адам іштемені де көрмейтін шығар. Осынша жаңағы айтып кеткен осынша жолымыз болсын, осынша газымыз кіріп жатыр, мынау ауыз су мәселесін шешіп жатырмыз. Осының барлығы осы тәуелсіздіктің арқасында, тәуелсіздіктің 30 жылдығының арқасында жеткен жетістігіміз емес пе? Соны мен кейбір азат адамдарға қарным толмайтын сондықтан сондай іштемені көрмеген. Қазір тағы бір сізге айта кетейін деп отырмын, мына 12 жастан 18 жасқа дейінгі балдарды қазір вакцинация жасау мәселесі көтеріліп жатыр. Соған бәрін ата аналардың бәрін өз еркімен ата анасы рұқсат бергеннен кейін барып алып саласыңдар, болмаса болмайды, тоқтатыңдар бұл әңгімені деген. Ана жақтан зуылдатып соткімен айтып жатыр, ойбай, балдарыңның барлығын вакцинация жасатпаңдар, олардың ой тұқымы құриды ол балдардың, келешегі болмайды ол балдардың деген әңгімелерді айтып, әртүрлі құлаққа неше түрлі нәрсені айтып жатыр. Соны естіген ата ана ертеңгі күні осы вакцинация жасата ма баласына? Ақымақ ел болатын, дүние жүзінде мемлекеттік сыйлықтың, Нобель сыйлығының ең көбі Израильдер деген. Сол Израиль мемлекетіне вакцинация жасатып жатыр бәріне бірдей. Неге біз түсінбейміз? Неге біз кешегі кезде, кешеге дейін, біздің есіміз кіргенге дейін жұқпалы аурулар болды? Оқыдық біз жұқпалы ауруын. Саба ауру болсын, сибирский язва болсын, оспа болсын, осындай брюшный тиф болсын, сондай аурулардың барлығы осы вакцинацияның арқасында ғана тоқтады. Вакцинация. Ол кезде Совет одағы кезінде сенен сұрамайтын, сен балаңа вакцинация жасатасың ба, жасатпайсың ба? Оны ешкімнен, сен вакцинация жасатасың ба, жасатпайсың ба деп сұрамайтын ешкімнен. Барлығын 100% вакцинация. Соның арқасында жұқпалы аурудан құтылғанбыз біз. Ал біз қазір түсінбейміз, еркімізге берді деп аламыз да, баламызды вакцинация жасатпаймыз. Ей, жасым үлкейіп қалды, мен өлейін деп жатқан адаммын ғой дейді. Жас үлкен адам вакцинация жасатпаса, жас адам вакцинация жасатпаса, ол ауру қалай тоқтайды оны?
Sonuctan onu aytıp otur memleket. Kazırgı onu bul vaksinasiyanın bir yeri bul ağırsa da ol adam jeñil ötet dedi. Jeñil ötet. Oğan iştemesti ketpeydi adamdardın. Bir temperatura köterilip tünümen künümen ağırıp atsa meyde eken. Özümüz jasattık o vaksinasiya. İştemesinde kıyınçılığın körgen joqpız. Sonuctan osıgan da bir kulak bir tutse osı tövelsizdiktin алдындагы эмне кой бунун энди биз мынау адамдан мынау коронавирус ауруунан канчама жакшы азаматтарыбыздан айырдык. Мен деген азаматтарыбыз кетти кой. Ашигин өлгөн азаматтардын өзү не адам эмеспигин алар өлө берүү керек па? Онун да бала чагасы бар, онун да немере шөбөрөсү бар. Аларга жасайтын камкорлук жасау керек эди кой алар. Сонун бардыгы өмүрдөн өтүп кетти кой. Сонун бардыгын Oyunun adını bulsak, bu vaksinasyaya dürüst gözlerimizden karar kuruyoruz. Sonuctan no, tövülsüzlük bizge köm nerseni verdi. Sonuctan tövülsüzlük görmez, tüyünde görmez. Sonuctan bu tövülsüzlüğümüz ar-aray bayandı bala versin degen tilek aytkımız.